облыстық жоғары спорт шеберлігі мектебі өткен жылды жоғары нәтижелермен аяқтады. Былтыр спортшыларымыз әлем және Азия біріншіліктерінде биіктен көрінген. Бұл туралы бүгін облыстық өңірлік коммуникациялар қызметінде өткен брифингте жоғары спорт шеберлігі мектебінің директоры Нұрбақыт Теңізбаев мәлімдеді. Жетісулық чемпиондар стаханасы спорттың 19 түрінен жоғары дәрежедегі шеберлерді шыңдайды. Онда еркін күрес, ауыр атлетика, садақ ату және жүзу секілді тағы бірқатар спорт түрі бар. Олимпиадалық және олимпиадалық емес спорт пен ұлттық ойын түрлерін қосқанда мектепте бүгінде 240-тан астам саңлақ өз шеберлігін арттырып жатыр. Мекемедегі 45 жаттықтырушының 31 жоғары санатты болса, 14 бапкер Қазақстан Республикасына еңбек сіңірген білікті маман. Мұндағы спортшылардың 4-еуі еліміздің еңбек сіңірген спорт шебері, тағы 41 атлет халықаралық дәрежеде өзін мойындата білген. Нұрбақыт Теңізбаевтың айтуынша, облыстық жоғары спорт шеберлігі мектебі әлі де талай тарланның бабы мен бағын ашуға күш салады. Бұған облыс басшылығы тарапынан үлкен қолдау жасалып отыр. Біздің алға қойған мақсаттарымыз өте көп. Бұл тек қана 2017 емес, біз олимпиада ойындары 4 жылдық кезеңнен тұрғандықтан, біз келесі олимпиадаға уже әзірден бастап бапкерлерімізден және қандай жақсы спортшыларымыздың қандай жетістікке жетеді деген нәтижелерін қадағалау барысында жұмысты бастап кеттік.